Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Ержан Кизет. Біз бүгін паркур өту деген видеоны түсіретін боламыз. Бұл қиын паркур, әрине. Жаңбыр болған соң көрінбей тұр мына шеті. Ал біз видеомызға кеттік. Достар, біз видеомызды бастаймыз. Менікінің негізінде зарядкасы өліп жатыр. Сондықтан да мен зарядкаға қойып ойнап отырмын. Мә. Бұның зарядкасы. Алмай қалады, кейде алады, кейде алмайды, кейде алады. Сондай зарядка. Гүле, достар. Мен негізі секіріп білемін. Бірақ та достар, біз деген ана жасылға, жасыл мен қызыл домалағына келгенше ұстап қоя отырайық. Достар, біз ол жаққа бармадық. Біздің зарядкамыз алмай қалды вообще, сондықтан зарядкамызды жөндедім мен. Басқа зарядкаға қойдым дегенім ғой. Қа, достар, стоп. Достар, біз мына жерге келдік. Жаңа айтқандай, қызылға келеміз деп айтқан болатынбыз. Енді біз жерге құладық. Достар, бұл видео ұзақ бола ма, болмай ма, оны білмеймін. Білмедім дегенім. Әйтеуір осы видеоға лайк басыңыз. Достар, мына жерде тұрмыз біз, жаңағы жерде кеш батып кетті. Енді бұл көрінбейді емес, көрінеді. Ар жақта да ұшып жатса, мән бермей ақ қойыңыздар. Мынандай паркур негізі мен өте аламын. Мынаны қараңыздар, еще екі блок қойып қойған. Оп-оңай паркур десе де болады. Қа, достар, біз жаңағы жеткен қызылымызға жетіп алайық. Содан соғанға дейін стоп. Достар, міне біз мына жерге келдік. Жаңа айтқандай, мына жерден достар біз әрең дегенде шаққа секірдік. Біз енді адан өту қажетпіз. Ой, достар, бұл енді қиынырақ болма. Қараңғы жерде қараны көру қиын. Шынында да бұл енді ақ жер болса болатын еді. Төменге түсеміз бе, әлде ана жерге мінеміз бе? Достар, мен мына паркур түсінбей тұрмын. Что-то мына жерге мінетін сияқтымыз. Иә, достар, осы жерге мінеміз екен. Астыға мінсек, тупик. Достар, біз стопқа отырайық. Достар, мінекей мен мына жерде, жаңағы жерде тұрмын. Енді мына жерге секіру қажет. Достар, мен құлап түстім. Достар, біз стопқа отырайық жаңағы жерге жеткенше. Достар, біз жалғастырамыз. Мынаны қараңыздар, достар, біз уж қаншамасын өтіп тастағанбыз ғой. Біз осылардың бәрін білмегенбіз, осының бәрін өткенімізді. Мына жер тым оңай салынған екен. Достар, мінекей біз ең соңына да келіп жеттік. Не деп тұр, қойшы, оқымай ақ қояйын. О, меч. Мечпен не істейміз біз? Меч алдық, иә, достар. Ал біз енді, ана жасыл жерге бару керекпіз біз. Сол жерде сандық болу қажет. Достар, құлап түстік. Стоп. Достар, біздің в общем алмазный қылышымыз көрінбей қалды. Өзімізге, әрине, сіздерге көрінуі мүмкін емес сияқты. Бірақ мынаны қараңыздар, достар, мен мына жерді түсінбедім. Достар, Майнкрафттан шығып кеттім. Мына жерді түсінбей тұрмын, достар, мен. Мына ағылшынша оқи алмаймын негізінде. Оқи аламын ғой. Просто оқығым келмейді анандай үлкендер. Мынау не тағы? Мына жерге секірсе өлемін ау деймін. Иә, бірақ білмеймін. Осы жерге секірсек пе екен әлде? Секіре салайық, достар. Өлмедік, достар. Мынау. Мынау екен ғой. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Осы видеоны ұнаса лайк басып, комментарий жазып, подписать етіңіздер. Ал біз сіздер сау болыңыздар, сау болыңыздар.